Адамгершілікке жатпайтын қатыгездік. Теміртауда жасөспірімдер зейнеткердің пәтеріне электр қызметші болып алдап кіріп, қарт адамға қорлық көрсеткен. Металлургтер қаласында жантүршігерлік жағдай орын алды. Онда жасөспірімдер алаяқтық жолмен қарт адамның пәтеріне кіріп кеткен. Олар өздерін электр қызметкеріміз деп таныстырып, сенгіш адам ештеңеден күдіктенбесен оларды кіргізген. Бұзақылардың нені қалағандары белгісіз. Олар түсірген видеода қорғансыз қарияны қалай келе бастағаны көрсетілген. Олар оған түкіріп, қорлаған, сосын ұрып-соғып тепкілеген. Бұл қатыгездіктің қанша уақытқа созылғаны белгісіз, алайда қарт адам шабуылдан кейін жедел түрде ауруханаға жатқызылғандығы белгілі болды. Ол жалғыз тұратын туыстары әлде қашан қайтыс болған. Жасөспірімдер мұны пайдаланған көрінеді. Полиция қылмыстық іс қозғады. Теміртау қаласының 67 жастағы тұрғынына қатысты шабуыл фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Аталған іс-әрекет бойынша бейнежазба әлеуметтік желілерге жарияланғанға дейін учаскелік полиция инспекторлары мен профилактикалық жұмыс кезінде анықталды. Барлық кінәлі тұлғалар, соның ішінде кәмелетке толмағандар ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Кәмелетке толмағандардың заңды тұлғалары бала тәрбиесіне тиісті деңгейде қарамаған үшін жауапкершілікке тартылады. Жасөспірімдер профилактикалық есепке алынды. Қылмыстық істі тергеу Қарағанды облысы полиция департаменті басшылығының қатаң бақылауында. Пікір білдірген тұрғындар кінәлілерге қатаң жаза тағайындауды талап етіп жатыр. Олармен психологтар да келіседі. Өйткені мұндай әрекеттерді кешіру жасөспірімдердің одан әрі деградациясына жол беру, ал бұл болашақта ауыр зардаптарға әкелуі мүмкін. Сегодня, стало известно, что сделали в Темиртау. Бүгін Теміртауда болған оқиға жайлы белгілі болды. Мен ата-аналарға үндеу жасар едім. Олардың балалары қатал жазаға тартылуы керек, түсінікті. Олар кәмелетке толмағандар, сондықтан да олар жазадан қашып құтылуы мүмкін. Татьяна Савицкая бұл жағдайда ата-аналардың тәрбиесіндегі олқылықтар көрініс тапқанына және де қоғам мен мектеп бұл жағдайға әсер ете алмайтынына сенімді. Себебі отбасыда қалыптасқан құндылықтар мен ананың сүтімен бірге сіңетін нәрселер маңызды. Это отвратительное воспитание. Это позор. Бұл дұрыс тәрбие емес, бұл бүкіл әулетке ұят. Мектепке кінә артуға болмайды. Бұл дұрыс емес. Барлығы ата-ана берген тәрбиеге байланысты. Яғни олардың отбасына қайырымдылық, өзара түсіністік, жанашырлыққа орын жоқ деген сөз. Құралай Көбенова, Оксана Митюхина, Равиль Валиев, 5-ші арна.